Жуха мен есек. Ерте заманда Жуха есімді бір араб өмір сүріпті. Ел ішінде ол ең ақылды, ең тапқыр адам деп айтылатын. Жуха мейірімді де жанашыр жан болғандықтан, адамдарға қиындықтан шығатын жолды тауып беріп көмектесетін. Сол себепті жұрт жиі одан ақыл сұрайтын. Бір күні Жуха жайлы хабар әмірдің құлағына жетті. Әмір ашкөз әрі көре алмайтын адам еді. Ол сарайындағы уәзірлерден тек мақтау естуге үйренген. Әлемдегі ең ақылды әмірдің өзі Деп айтылғанын ғана жақсы көретін. Сондықтан біреудің одан ақылды болуын көтере алмады. Әмір уәзірлерін шақырып алып, Жуха ешқашан орындай алмайтын тапсырма ойлап табыңдар. деп бұйырды. Уәзірлер бірнеше күн ойланып, ақыры Жухаға арнап қақпан ойлап тапты. Содан кейін әмір Жуханы шақырып алып, Халық сені білімді ақылды дейді. Шынында сен қаладағы ең дана ғалымсың ба? Жуха әмірдің қызғанышын бірден байқап, сақтықпен жауап берді. Адам пенде, бәріміз де қателесеміз, ешкім кемшіліксіз емес. Бірақ әмір оның бұл сөзін тыңдамастан, Маған қарсы сөйлеме. Мана есекті көрдің бе? деді. Көрдім, Онда дәлелде ақылды екеніңді. Осы есекті сөйлетіп үйрет. Егер бас тартсаң, не орындай алмасаң, басымды аламын. әмірдің мақсаты мені өлтіру сияқты, ал есек бұл жай ғана сылтау. Ол тез ойлап, айласын тапты. Бірақ жоспары іске асу үшін әуелі әмірден 3 ие алуы керек еді. Сонда ол былай дейді. О әмірлердің ең дана, ең парасаттысы. Әрине, мен ең дана адаммын. Шет ел патшалары сенің көргендігіне, ел басқарудағы данышпандығыңа тәнті екен. Бәрі мені мақтайды. Сондықтан біздің елді даңқа бөлейтін, есекті сөйлету секілді ғажайып ой, тек сенің миыңа ғана келуі табиғи нәрсе. Бұл әрине менің ғажайып ойым. Сонда Жуха жалғастырып, Мен сенің қызметшіңмін, әмір. Сенің шексіз еркіңе бағынудан басқа ештеңеге батпаймын. Сенен білімде тең келмейтіндіктен, маған бұл істі атқаруға көбірек уақыт қажет. О, ұлы әмір, маған 20 жыл мұрсат бер. Сол уақыт ішінде мен бар күшімді жұмсап, есекті сөйлетуді үйрендіремін. Жақсы, саған 20 жыл беремін. Бірақ есекті сөйлетіп қана қоймай, жазуды да үйретесің. әмір Жуханың мақтауына мәз болғаны сонша, оның айласын байқамады. Үйге оралған соң Жухаға әйелі қарсы шығып, Қош келдің, Жуха. Сен үшін алаңдап едім. Неге сонша кешіктің? Бұл қандай есек? Жуха болған жайды әйеліне айтып берді. Бейшара әйел қатты қорқып, Осындай сұмдықты қалай қабылдадың?
Есек қайтып сөйлесін. Әмір сені өлтіреді ғой. Сонда Жуха күліп, Қорқпа, әмір менің шарттарыма өзі келісті. Енді менің 20 жыл уақытым бар. Ал ол уақыт ішінде есек те, әмір де, тіпті мен де болмауымыз мүмкін. Сәлем, мен Ақбарыспын. Қане, шешендердің бірнеше айласын үйренейік. Шешен деп әдемі сөйлей білетін адамдарды сендіре алатын адамды айтады. Жуханың 3 я деген айласын есіңде сақтадың ба? Әмір әуелі Жуханың 3 сұрағына да келісімін берді. Сондықтан Жуха оны 20 жылға мұрсат беруге оңай көндірді. Қане, бізде осы айланы үйренейік. Мен саған сұрақ қоямын. Сен я немесе жоқ деп жауап бер. Бірінші, саған мерекелер ұнай ма? Екінші, саған Наурыз мерекесі ұнай ма? Үшінші, Наурызда мейірімді адамдар басқаларды тәттімен сыйлай ма? Ал сен Наурызда мені кәмпитпен сыйлайсың ба? Алақай, сенің қолыңнан келді. Араб Жуха қазақ ертегілеріндегі қай кейіпкерді еске түсіреді? Дұрыс, ол алдар көсемен ұқсайды. Қазақтар сияқты арабтар да әрқашан шешендерді құрметтеген. Арабтарды түркі халықтарымен салыстыруға болады. Мысалы, түркілер, қазақтар, өзбектер, қырғыздар. Ал араб халықтары мысырлықтар, палестиналықтар, ливандықтар. Картаға қарашы, жасыл түспен боялғанның бәрі қазіргі араб елдері. Барлығы 22 ел. Барлық арабтар араб тілінде сөйлейді, бірақ әр елдің өз диалектісі бар. Мысалы, Мысырдағы араб тілі Мароккодан өзгеше, дәл қазақ тілі мен татар тілінің айырмашылығы сияқты. Орта ғасырларда арабтар өлеңді ерекше бағалаған, сондықтан қасиетті Құран өлең жолдарынан тұрады. Шешендер сөздерін ұйқастырып айтатын, сонда адамдар оларды жақсырақ есте сақтайтын. Кәне, ұйқас құрастырып көрейік. Мен өлеңнің бірінші жолын айтамын, сен келесі жолдың соңын ойлап тап. Оқу бізге оңай ғой, білім іздеу арман. Ғой, дұрыс, жарайсың. Күнде үйренеміз, ақылды боп өсе. Мыс, дұрыс, бәрекелді. Тағы бір айла. Араб шешендері жиі сұрақ қоятын, бірақ олар жауап күтпейтін, тек тыңдаушыларды ойландыру үшін сұрайтын. Мысалы, қайсы қымбат, алтын ба, әлде адалдық па? Адамдар ойланатын, тіпті дауыстап жауап бермесе де. Қане, біз де байқап көрейік. Мен сұрақ қоямын, сен жауапты ішіңнен ғана ойла. Сұрақ, қайсысы тез жүгіреді? Жылқы ма, әлде түйе құс па? Ойланып қалдың ба? Демек, айла жұмыс істеді. Бәрекелді. Біздің мультфильм мен ойынымыз саған ұнады деп ойлаймын. Сау бол!